Күн яхшы болсын баалы радио тыңлаушылар, эфирде Карашай Ширкеш үкмөтлүк телерадио компаниясының Ногай бөлүгү. Микрофонның алдында журналист Алимат Матакаева. Баслаймыз тарихтын бетлерин ахтарып деп аталган радио берүүбүздү. Көп өмүрлөрдүн боюнда Керу Кавказ өзүнө көп миллеттүү, ахыр түрлүү тилли, динлери түрлүү болгон халкларды баурына басып келеди. Бүгүнкү күндө биздин жортумузда дин, тил сыпатын баскандаган халклар жашайлар. Эм жашайлар олар тил бирликте, достукта. Ама баскалыклардан баска болуп биздин халкларда байланыслар эм усайтаган жерлерде аз туулар. Бүгүн биз сондай да баска эм сондай да усас казаклар эм ногайлар акында хабарлак болабыз. Казаклар менен ногайлардын байланыслары казып караганда бек тереңге кетедилер. Унун акында казаклардын аскерчилик атларда ногай сөзлөрү, кийимлери, байыр атлары, а ногайлардын маданиятында бүтүндө адабиятында айрым болуп турган казак жырларды шатлайдылар. Орта өмүрлөрдөгү ногай сөзүндө казак чыгып кеткен батырлар акында жырлар да бар, а казакларда ногайлар менен байланыштуу тарыхлар аз туулар. Унан да башка болуп ногай халкынын тукумлары арасында казак деген тукумда кишкейти бул. Олардын эң деп белгилелишиси Ногай эл федералдык маданият автономиясынын башчысы Валерий Казаков болгон. Сол айкаслар эм байланыслар ортак тарых акында хабарласпага амал таптык. Валерий Сибирович, мне көптөн бери мурадым бар эле мен өзүмдө мне казакчылык акында айтпага Ногайда казакчылык акында. Мен десем, эне сөз, со аңлам бек жыйырасады бизде. Мен уксам казакчылык кеткен, казак ырлар дейбиз. Ногайда целый комбар не бар сондай бөлүк казак ырлардан түзүлгөндө. Сиздин тукумуңуз казаков болгон себеп элбетте сиздин да бир байланышыңыз болмой ойлоп турдум да казакчылык бар. Сонун акынан эсткениңиз бар болсо, билгениңиз бар болсо айтсаңыз болот. Значит, бізде казаков деп мына сөйле советский заман кейін заман айтылады. А деп біздің тұқым айтылады не де қазақ ұлылары дейді. Қазақ ұлылары. Ашы қазақ деген не де ол икон өте мәгбе күшәші. Тура айтасын, ашы бізді қазақларға әрбірінде бізді өзінің ұруы, өзінің несі барды. Бізді аталарымыз айтады, вообще де біздің тамырларымыз өзіміз қыпшақлар. А деп Казак болотан биз мына эң икон атабыз. Сонун келет биз тамгабыз менен бирге келет. Тамгабыз биздин мына сөйлөп буква фадай. Мына латиницада фадай болуп турат. Асынын эсми фадай болуп турат икон. Ол, значит, неси атон, ну ар шөмүш тамга деп бар. Ода фуга сойтта нес. А биздин немиздин аты Саразман уя дейт алар. Картлар. Саразман ие, Саразман ие деп сөйлөйдөр, а картлар зат экен билмейбиз Саразман ие экен. Ол да сөз сөзүнөн чыкты бир баанеден зат Саразман ийеден зат экен деп сурайлар да, бул тарак тамга деп бар, сөмүш тамга деп аттар бар да, ар бир өзүндө сол атын мен абызкын Саразман ие деп. Бир узун ат болуп көрүнөт өзү. Сонун сөз балдардын бирөөлөрү сонун сурап үчүн Саразман ие зат деп мен атамдан сурайман Саразман ала билмейбиз. Эң икон акайбыз Харун деп барады, мен атам менен икон эсе. Эм Махмуд деп барады. Экине со эки карттан со шешеремиз түзүлгөн заманда мен өзүм со шешеремен азаттан заманда со эми мен казак деп деген деп казак деп. Со несин деп тамбадын деп сураган. А өзүм со заманда тамбадын атын аты боло атан деп билгенде жокмун сурганда жокмун. Кызыл атта язга жокмун ана. Жазаман каза деп сонун жазып турма казаковтор экөөлөрү кеткен дейтан сон жерге келген сон жерге келген заманда сон жерден якка уже бизге аякта яза жазыптыр эмнеси яза аякта каза деп сол казак деп мына жерде сол казак деп турат сонун сол мен эле кетти казак тамыр деп биздин тамгабыздын аты сондай не фудей болуп турат анан Саразман ие а жазыптардын тамгасы сынык ие сынык тамга деп дейт да сынык ие деп дейт деп табаркаларыбыз биздин мына жерибиз не сонун себепте сөйтип сол калган сол Саразман ие деп не калган эми бирөөдө сураганды этпейбиз азыр кайта Саразман ие бир эле секундар фудай болуп салаксың деп баскы азыктарга салат да анан бизде бирөө заман баскы азыкка салат
Сара Азбан тарихта, адабиятта белгілі адам болған. Оны тен қазақлардың жетекшісі деп те біледілер. Ама оның Ноғай Сара Азбан деген аты көп сұрауларды тудырады. Біз атпан Валерий Казаков Әлі Адабиат институтында оқитаған заманларда бірінші кере расады. Оның юық досы Василий Белокрылов, соңында белгілі совет жазушысы, 11 кітаптың авторы, оның тұқымына ес етіп, яз жазушыда өз үзілелерін етпеге дәурендірді. Мен жөн литературный институтта оқимын. Василий Белокрылов деп, мен литературный институтта высший курста оқитын писатель бар еді, сол Донской писатель. Сомада, в общем, ну, язушылар нелер бұл қатнасамыз да, неде, общежитие, неде, сон. Нау менен сұрайды, қазақ да, Казаков да, деймін, мен қазақ ұлылары, деймін, қазақ ұлылары. Ну, родоначальник у вас есть? Мен тұрмай, есть, деймін, ну, у нас тамға называется, деймін. Родоначальник или не родоначальник, я не знаю, деймін. Ну, тамға у нас называется, деймін, Саразман Уя, называется, деймін, тамға. Саразман Уя, деймін, да. А что такое Саразман, деймін? Саразман деген сөзді білмеймін, аңыз? Курский вокзалға кетіп отырды. Отырды деген заманда ана айтады ма? Белокрыл. Ты дейді, этот, вот этот Саразман, вот этот, ты мне, когда приедешь, расскажешь ты мне, что, что Саразман, у меня есть к тебе очень такое, такое предложение там, ну дальше там узнаешь. Ну Саразман у нас тоже известный, дейді, у нас тоже известный. Я хочу узнать, дит, это что, что означает день. Мы этого человека, что там известно? Ну, известный, с тобой связанный, известный, со мной связанный, известный день. Сама Кегемен его. Сам Сураймен. Саразман да шитурнен тусун ве яламан деймен тамағына атын айттым Саразман ве азат екен білмейміз деймен азат тұл деп біреу де білмейді. Ошы мен Дагестанға неге Аскер Мусаиш деп барады ана не глава района. Онымен де бір компанияда отырамыз, осы кандидат науқтың несін, доктор, кандидат науқтың по-моему, бар. Незі, живот, ну, по животноводству, не сельское хозяйство. Мен де ма, сен ученый кандидат науқтың, сен біле бұрын, Саразман ее деген затты. Ну, а біз подозреваем, что Саразман деп, почему-то сен Саразман деп. Короче, қарын ауайдан, Ставропольский край, барған барға ері Саразман, бір адам білмейді. Мұнда бізді қолғанда Саразман заты кем білмейді. Вот это слово устарело и, значит, йойтылған. Еліксі уже күз, мне күзге, не, күзге таватын, уже мен Москва баряқпын, командировка баряқпын. Хабарын ескентті, шешпешенемізді қаралды. Амит Бей, не, салай, ағаларым, не, салай, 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 83 жылдарда. 81-ші мили, 82-ші жылдан, шешпешенемізді, деді. Сызымында Қайырбек сұрайды, Казаков Қайырбек деп, мен, дуайрон, ағам, майда, сен дейді, Саразман дейді, таңдаш сонымы білдің бе дейді, майда. Москва варяқсын, тәдмен ұрға айтқаманды, Москва варяқпан, деп те, сон айтсам екен, а то ұят, не деп, ана бір, ана көк без роды дейді, атын білмейміз, танымамыздан. Сон мұна айтады ма, аш сен соны білмейсі ме дейді, сон Саразманды? Мен сон, білмеймін, аш сен білесіз дейді, білмейтім, сізде білмейсі де бір өзі. Неге дейді? Оны не точно мен дейді, ана Толиктің өзі біледі дейді. Толик дейтаның Мадина деп қызы бар, қызыл тоғойда тұрады. Соның баласы Толик деп кішкей бала. Осы өлі ана, неде, су ұшпада, өзінің үш баласы да бар, сөй баласы. Сөй кішкей деке бала, кастролының басын қапқаш етін, рул етіп, сызымына ойты, Саразман деген зат, Толик сында кешті, ана жүз деп келіп, артыман янасып, машин болым янасып, пұштып тармайды деп. Сонан сөйлеп Толик, Саразманды көрсіш қалып балам, Саразманды көрсіш дейді. Анау деп, виноград диктасында білеміз деші, деп, паратта деп, асаға көрсіш. Асаға Саразман екен мен сол заманды Саразман дейтан білген дейіп бар. Деп бармаман көрсіш дейді, асаға. Ау ма дейді, ашы. Сол манды, Амит Биярдан елден, біраз сіз ескен, қай бірі бала айтат дейді. Сол Мадина қызы неттен ана бұл, Пол Юаданда. Мен айтам, Мадина, Мадина деп бақырамын, Қайырбекті қызы. Қара шығаш тәне қызы. Ау шығады анын. Мен айтам, асаға заттап айтатын аға деп, сізді қызы тоғайды қайтып айтады. Саразман дейді анау. Ойлана ма, осы қайырлып беріп, паткол өтіп, нетем екені, мұнар шешпеш өмей, сон артын ақылын үндеме отырдым да, машинге соқтым анда, тоғойға. Тоғойға барман да, ана машин сататан, сатып үйіріптен бұл ес бар анда. Осы мана қызыл тоғойдан, дәл сөз асып, анамына сөйліп, мен айтым, мұна, нелер, нәрі қолым, сіздің зат, мұны Саразман дейді, ну, дұрыс Саразман дейді, Саразман ұладым, Саразман деп, қызыл тоғойда айтылатан,
артына кайтып келдим де, ии сонман кимден сурайман, саразман экенсиң деди этимин. Москвага келемин, со очередной нерге со командировка, мен со Васия Карамев Василий. Ну что ты узнал там, со саразман как ты? Мен это мен узнал. Что это? Что это означает, дин майда? Мен это мен это аса деймин. Аса? Да. Ты знаешь, ты саразман, ты наш первый донской атаман, дин. Саразман. Первый наш ты донской атаман, дин. Она журнал «Дон» дит, он шарп пердил. Это я тот раз тебе не дал, дит. Вот она оқыдып, она журнал «Дон» да язылан, что «Саразман» там она пердил. Ну, мойында қашым бар, несімен, ну, уже нетілген. «Саразман» деп, сол, нетсез. А, біздің қартларымыз, нелеріміз айтатан еді. Что, не, сол, мына, ну, она «Саразман» не келетті. Жазыптар көшіп келетті. Балтан Мырзаға кенттан да. Ең икон атамыз, Eşterek'in elinde siz kanın kızına kaçkan deyip durun. Sarazım'ın kanın kızına kaçkan deyip. Sonra işte varlıklar kartlarının arasında var zaten. Sonra gönderin etken, sonra o şimdi buna, onu kim biraz genetik iski kaydıyken, bu Sarazım'ın deyip. Sonra zaman bana şeytan, ''Ot poetumu duydu tutum, razarit ete asinne gnezdo'' deyip ne çıkın deyip. Ana kazaçineler, они же не подчинялись. Россияда не подчинялся и Ордаға да не подчинялся. Сол ортасында тұрған, сол ойлар. Ондан соң жүрме уже донған деген уже мына казачестводан еді біз Иса Капаев пен неме бір басталыпты. Поляза біздің етпеңізді, қазақ етпеңізді, бізді нетикті афактиски, бізді терский казак, неде мына любой ауылларда қарттардың нелер карточкалар бар болса, ТК деп тұралар апелектерінде. Қазақтарды мені суштеткен бізде өзі ойлап қонай милиция деп деткен граница біз генералдарымызға деген белгіде вот бізде казачество болған ойда а фактически он казачествоның несі ол ана еще мына сөйле государстволар мені құралғандардан да алдын оны ноғайдың несі ноғайда значит кеспісі айтан специальность Қазақ деген ол фактически по большому счету специальность. Олар ауылдармен нетеді, жиылысып ауылдармен. Сөйлеу тілмен айтқан заманда зарабатқа кетеді там бұны, ауыл жиылады. Ауыл жиылады да, міне, сбор, ес ауыл деп айтады, ауылдың есі деп соны. Нетеді. Соның ішінден айырадылар иконнерін ата деп, атаман дейді танымын. Оны соңына на қошым деп қошты қош атаман дейтін ана кашевой атаман дейтіндер мына жерде көшірілгендер ес ауыл кашевой атаман дейтін атаман оны ойын сөзі бұрыннан келген сол солай соны көшіп кетеді ана бұндар мына неде бұнда ауылда несі қалады олар мына ақ қаз дейтіндер это узаконенные белые гуси ана дикие гуси деп айтатындар бар наемниктер ана ақ қазден соң настоящий нәрсе Ана сон потомоклар, Аққаздан потомоклар сөйттіп бізді. Бізді Ноғайда басқа мүлетлерге көрі, басқа мүлетлер есі письменні қалдыратан болса, апусим летописец науын адай қалдырған, науын адай язған, науын адай язған деп, язып, язылып қалдыратан болса, бізді Ноғайда ауызлама нәте там бұн. Мені тауарықларым, тарихларымыз бізді тауарық болып, мені ауызлама айтылады. Сон бір-бірінің айтып, басы баратан бұн, несі. А соға көріп, біне соға ауызлама поэзиямызда бір конаны эпослар нелер қалдыларды, біне сөйлі ерлар мен елер мен сөйлер бар язылады. А одана тарихымыз, берілетен тарихымыз, көп ерді неткен, деп қараған заманда шығады ол. Ауызлама айтылған тарихлар шығады. Подтверждение табады европейский мені путешественниктерден, арабский путешественниктерден, қайдан білейм, турецкий путешественниктер. Со қайырды со язбама язып, қолы язбама неме язып қалдырған нелерді, мұны сөйлі ол табылы шәкілігін табады өзінің. Сөйлі орысша айтқан заман подтверждение. Біз мұны ауызлама, Немізді сол историямызды, тарихымызды. Оның себепті көп заттарды, мұны деп алып қарып, мұны тектінеуін бұғын қалқозының заманлары болдылар дейе, мұны қайдан білейім, Раскулачева не болды, переселенелер болды, аналенелер болды. О көп ерлерді язылмайды, кім сенің бар архивіңіз деп қалайын деді. А деп бір-бірлеріне қабарларымын айтылғандар, ол заттар көтері затты бар. Мұны сен қақ журналист барып, тергеймен десем, сол қазақтың дәсін. Мұны барып қараса, бұрын атайларын десі қаран дейтін, дедушкалар, прадедушкалар, мұнда қазақ бармаған, қазақ шықпан несі ек мұнда, ауылар ек. Мұны сөйлі әркен қалқтарымыз дейтіміз, мұны мұнда бек жарып деп болған. Мұнда мұнан шыққан кивалып деп. Ол мұна, ол ана кивалып дейтін сотник болған. Ана біреуі
da oşum son nesil o diki divizyadan etkenler onu. Onu ekeu olup anda 40 adamda kılıçman kualap solay ani nereden 40 adam ekeu olup so arunlar harun dedi sunaryana aydap ketken etkenler var. Ani ka varsa ana cuma kuluplar var. Yakta nezler var. Bana köp kazaklar kazak çıkıp ketken kız alak bolsa kız almağa gerek yarlı karu yok, ну, анда қалымды қыз туса, алдыңыз қыз туса, қайырлы болсын 40 туарым дедер. 40 туарым дейтін көп, 40-тан не обязательно 40 деп. А көп не де бере қалымға береді қызына. А сол біз қызды алайық үшін, бөтенде байдың қызын алайық үшін, бөтенде ханның қызын алайық үшін, кісен қалым болмайды. Соның себепті қазақ шығып кетті там бұны зарабатқа. Оны путататылар, абректермен, абрект дейтін Abret titan ol, ol uça tona uyurutan, tona virüldü. Ol bunu şarttı mı ne söylüyor ne mi banditizm de şap ketkeni. Patnaşinyu neye? Abret poma oladı ona bana kimde Rob Robin Hood de ol ne de ol bana sap ne de şartan yok. Onlar da abret tip son dediler de ipte oladılar. O regional uğramı. Biz Noğay bol millet bol biz Evrazisyki halk bolmanın sebep Ar bir yerde biz kötür yerde karinmay mı sağlı yerde? O dene sonday nelerden yaşamada unutulatan. Yine sonday alimet baylanıslar tavladılar bizim yarasaklı yaşarlı yurtumuzda. Bizim Noğay'dan tarihi bay. Alimet ekene tağı da bir geri seyirsin mi bulmaysın. Kıyı götürsen, kıpşak şağar degen taqpaq qasap, terin qassan Noğay'dan atı, avelgü danqı, sözü şıqpay bulmaydı. Bali radio tınlaşılar sonu man tarihtin betlerini axtarıp dev atalgan radio birumuz sonuna geldi. Yaxşı qalınız.